Армардақ тағайын эфирде ас болсын бағдарламасы. Бүгінгі эфиріміздің қонағы актриса Дариға Бадықова. Дариға Бадықова 1985 жылы 1 желтоқсанда Жамбыл облысы Мойынқұм ауылында өмірге келген. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының музыкалық драма және режиссура мамандығы бойынша білім алған. Жігіттер жағы үміттеніп қалмасын, Дариға тұрмыс құрған. Болат Атабаевтың Ақсарай музыкалық театрының актрисасы, жолдасы Мұсаев Дархан. Дариға ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Мен байқап тұрмын, кішкене қобалжып тұрған секілдісіз. Жоға, неге? Өйткені бүгінгі біздің мына ас мәзіріміз сынға түседі. Мүмкін осы себептен шығар. Мүмкін, иә, үйде жасамағандықтан болар. Бұндай тамақ жасамаймын мен. Мен сізге барлығын қазір түсіндіріп айтамын. Бағдарламамыздың ережесі бойынша тапсырыс берген адамның есімін мен сізге қазірге айтпаймын. Бағдарлама соңында дастархан жаямыз. Сол жерде білеміз. Бүгін қандай тағам әзірлейміз? Соны бірінші біліп алайық. Құпия қонағымыздың тапсырысы бойынша баялды бұрыш қызанақ қосылған тартылған ет. Бірінші бит тыңдасаңыз бір күрделі естіледі. Негізінде өте оңай ас мәзірі. Бізге қандай азық түлік қажет, сонымен таныстыра кетейін. Пияз, баялды, қызанақ, балғар бұрышы, кинза, жалбыз, және тұз бен қара бұрыш дәміне қарай тартылған ет, және өсімдік майы. Оны қалай жасаймыз? Оны қалай жасаймыз? Мысалы, баялды мен картопты қуыруға болады. Болмаса, бәрін бірге қуыра салуға болады. Дәмді шығады деп ойлаймын. Баялдыны алып тастап, жаңағы бұрышты картоппен қуыруға болады. Бәрін картоппен араластырып. Жасалу жолы өте оңай. Бірінші кезекте тартылған ет дайын тұр бізде. Осыған біз мына пиязды, кинзаны, жалбызды майдалап тұрап аламыз да, осы туралған етке қосып араластырамыз. Сөйтіп қойып қоямыз. Келесі кезекте жаңағы балғар бұрышын дәндерінен тазартамыз. Қызанақты да тазартып аламыз жақсылап тұрып. Ішін баялдыны ортасынан тілеміз, соңына жеткізбей. Сосын осы көкөністердің ішіне біз мына жаңағы етті салуымыз керек. Бірақ етті салмас бұрын қуырып аламыз бірінші. Бірінші қуырып аламыз. Қуырып аламыз. Сосын дәміне қарай тұз бен қара бұрышты қосамыз. Ең соңында 180 градусқа дейін қыздырылған пеште бір 30-40 минут пісіріп аламыз. Келген қонағымызға ұнайды ғой теория. Енді ол енді сізге байланысты, енді қалай ұнамай қалуы мүмкін. Екемізге байланысты, иә? Ол сізге байланысты. Маған ба? Сізге байланысты. Мен тек қана көмекшімін. Жарайды. Бас аспаз бүгін сіз. Жарайды, көрейік. Ендеше кіріспес бұрын Дариға ханым қолымызды жақсылап тұрып жуып алайық, сол жағыңызды сабын тұр. Ал, Дариға ханым, барлығын мен түсіндіріп өттім. Жасалу жолында айтып кеттім. Енді міндеттерімізді бөліп алайық. Мен пияз турайын. Пияз, жарайды. Ендеше пияз, кинза, жалбыз сіздікі. Сосын біз бұл жаңағы туралған, дайын болған пиязды көкөністерді мына бір ыдысқа салып бөлек. Майдалап турайын. Майдалап тұраймыз ғой, мына етпен араласатындай қылып. Енді мен бауыржан негізі тамақ жасағанда аса ұнатпаймын. Неге? Негізінде. Көбінде өзімнің ойыма қандай тамақ келеді, сондай тамақ жасай беремін мен. Мен деген көбінде үй жинағанды жақсы көремін. Үй жинағанды? Иә, тамаққа аса. Онда біз бүгін мына бағдарлама барысында біткеннен кейін, иә. Жуып кетем ғой деймін. Өзіңіз жусаңыз да болады да. Иә. Мен сізге айтып отырамын да, қай жерді жуу керек. Дариға ханым, маған ана пышақты алып берсеңізші, кішкентай оң жағында тұрған. Иә, ал мен мына тазарта берейін мына. Иә, сен соны тазарт, мен саған тазартамаймын. Иә, сөйтіп тамақ жасаған жақсы көрмеймін дейсіз. Негізінде иә, жақсы көрмеймін тамақ жасағанды. Үйде отырып дәмді тамақ жеп, киномды көріп, кітабымды оқып солай отырғанды айтпаған, дайын тамақ жеп. Ал негізі, мысалы, ұнатпасаңыз да көбінесе қандай тағам жасайсыз? Мен көбінде еттен тағамдар жасаймын, бірақ негізі табиғаттың тамақты алғанмаймын.
Тамақта не бар, соны жей берем. Дәмді, майлы, еті көп болса болып жей берем. А не себепті майлы болу керек? Май тамақтың дәмін кіргізеді ғой. Аптасына бір рет ет жеймін. Кәдімгідей етті сағынып кетемін. Басым ауырады десеңші. Мынандай малды сойған кезде өзім кептіріп, әбден сүрлеп, баяғыда апам деген кебеді ғой ет. Сосындай ақ дәке дейміз ғой, соған салып бүйтіп іліп қоятын. Тура сондай үрдісті мен де жасаймын үйде. Мен жаңағы айтайын дегенім, мысалы өнер адамдары көбінесе сезімтал келеді. Иә. Егер де жолдасыңыз мына тамағың ұнамай қалды деп жатса, ренжімейсіз ба? Ренжімеймін, өйткені ұнамай қалған тамақты өзім де сезем. Мен жаңа айттым ғой, майлы, сонда еті көп тамақты мен күйеуім де жақсы көреді. Енді жаңағы гастрольдік сапарларда жиі жүресіз, бір-бірлеріңізді апталап, тіпті айлап көрмейтін кездер де болады. Аха. Сол кезде араларыңызда бір қызғаныш, реніш сезімдері тумай ма? Жоға, жоға. Оны үйленетін кезде шешіп алғанбыз ғой, Бауыржан. Не деп шешіп алдыңыз? Ондай болмайды. Сен өнер адам, мен өнер адам, бірігіп бір дүние жасайық деп келіскенбіз ғой. Ол да өнер адам, актер. Жеке өзінің ісімен айналысып жатыр қазір. Дария ханым, онда дәл осы жерде бір жаңағы халық әнінен, дәстүрлі әнінен үзінді болса біздің көрермендерге. Екі келген дүниеге адам бар ма? Теріп жеген өріктің дәмі бар ма? Үгәй, үгәй әні бұл тойда айтылмасау. Өлеңімнің айтуға мәні бар ма? Үгәй, аққу едім көлдегі, сұңқар едім кердегі. Өлең шіркін көп болса, тамашаның келгені. Бәрекелді, сіздер іссапармен жан-жаққа жиі шығып тұрасыздар. Мысалы, іссапарда жүрген кезде бір қызықты оқиға болды ма осы тамаққа байланысты? Мысалы, бір жерге барған кезде жаңа бір тамақтан қиналып, үйдің тамағын сағынып дегендей. Болды, болды. Біз бір жарымай Германияда болдық гастрольдік сапармен, бүкіл Европада. Сол кезде бір үйді жалдады бізге. Бір 15-16 адам сонда тұрдық. Сонда көрдік қой, кім қалай тамақ жасайтын. Бір рез бір тамақ жасап, ысырап болып, бір кастроль ботқа су күйде кетті қой кәдімгідей. Ешкім жеген жоқ? Ешкім жеген жоқ. Жегендер болды енді, онда енді. Ұялғаннан жет десеңші? Ұялғаннан да жеген жоқ. Бетіме айтты, Дариғаны не деп. Бәрекелді. Ал мен қарап отырмын, пиязды барлығын турап қойыпсыз. Енді қазір жаңағы кинзаны майдалап барлығын турасаңыз болады, сосын... Осының бәрі? Иә, жалбызды... Турай ме? Иә, майдалап. Мынау барлығын тұраудың қажет жоқ. Маған сала берейін ба, или? Мен бөлек ыдыс беремін. Осы жерге турап қойып қойсаңыз болады. Мен де мына қызанақты бітіп қалдым. Мына жерге қойып қояйын. Сосын мына тәрелкеге қоя салыңыз. Бауыржаннан үйрендім ғой. Қиын болды. Жаңа айтып кеттім, аса тағам жасауды ұнатпаймын. Сол себептен қиын болды маған. Ал Дариға ханым, енді бір пысықтап алайық. Барлығын турап біттік. Мінекей құрмет көрмен көріп отырсыздар. Енді осының барлығын қазір мына туралған етпен араластыруымыз керек. Ол үшін мен сізге мынау дәу ыдысты алып берейін. Берейін. Аха. Ыдыс. Осыған қазір барлығын қосып араластырыңыз. Маған салайын, иә? Иә, осы ыдысқа сала беріңіз. Ал мен баялдыны дәміне қарай кішкене тұз сеуіп, бұрыш себем. Сосын туралған етті кішкене қуырып алуымыз керек. Маған сала берейін, иә? Сала беріңіз сол ыдысқа. Дария ханым, мына бір жаңа қойылымның алдында, я болмаса жаңа рөлдердің алдында сіз образыңызға қалай енесіз? Мүмкін өзіңіздің бір ерекше тәсіліңіз бар ма? Бір бөлмеде жалғыз өзіңіз отырып дайындалып? Жоқ, енді әркімнің өзінің тәсілдері болады ғой. Қазір айтып беремін, мынаған тұз салмаймыз ба? Саламыз. Саламыз дәміне қарай. Енді образға ену десе, баяғыда ауылға барғанмын ба? Бірінші курсты бітіріп, сөйтсем бір класстасым айтады ғой. Дариға, маған жылап тұрып поэзия оқып берші дейді ғой. Ондай болмайды, Бауыржан. Ондай болмайды. Неге? Ол образ деген кіріп алып деп жүрмейсің, ода ол
сол сағатта, сол берілген уақытта туатын зат, ол образға енбейсің, ол образды іздеу бар. Оны қайдан аласың? Мысалы, мен ұрлықшымын. Қайдан алам? Базардан алам. Көп автобуспен жүрем. Көзілдір киіп алам да, автобуста көбінде Алтын Ордаға барам. Енді миым ашып кетсе де, қарап тұрам, сауда жасамасам да көп адамдарға қарап тұрам. Енді образға кіру деген негіз дұрыс емес сөз ол. Образға кіру деген. Мысалы, қазіргі сіздің тәсіліңіз ол образды зерттеу. Зерттеу, иә, зерттейсің. Болды ол. Соған жаның ашиды, кейде келісесің, кейде келіспейсің. Тонау неменеге үйткен? Осындай да болады екен ғой деп келіспейсің, кейде келісесің, жаның ашиды кәдімгідей образыңа. Мен ол соңғы «Бизнес по-казахски» деген фильм жүрді ғой Нұрлан Қоянбаевтың. Содан Мақпал деген жаңағы тәте дейді ғой. Мақпал тәтенің рөлін ойнадым. Сол образды мен сол Алтын Ордада жаңағы еден жуатын әйелдің образын алдым. Кейде келіспедім мен ол Мақпалмен. Өзіне ұнамайтын істі істеп жүріп, жаңағы жұртқа ашуланып жүреді ғой кәдімгідей. Есте ұнамайын ба істемей ақ қойсаш деп те келіспеймін де, бірақ ойлаймын, ақша керек қой Мақпал. Әрине. Мен айтайын дегенім, мысалы мына шетелдік актерлар болсын, мен де зерттегем, олар бір белгілі бір образға енеді өздері. Қалай? Түсірілім алдында бір 5-10 минут өздері жалғыз бір бөлмеге жабылып алады. Сөйтіп тыныш, тыныштықта отыру керек. Ешкім мазаламау керек 5 минут бойы. Ойланады. Иә. Зерттейді, мүмкін есіне алады. Сөйтіп 5 минуттан кейін дайын болып шығады. Біз енді мінекей барлығын дайында біттік, мына бір қызанағымыз қалып қалды. Бұны біз әдейі қалдырып қойдық, өйткені дайын болған тағамның үстіне торасақ болады. Сәндеп па? Иә, сәндеп. Етімізді де пиязбен араластырдық. Ендеше бізге не қалды? Қуыру қалды. Қазір етімізді қуырайық. Құрметті көрермен, мінекей етімізді қуырып алдық. Енді көкөністердің ішіне етті салып, 180 градусқа дейін қыздырылған пеште бір 30 минут пісіру ғана қалды. Ендеше кірісейік. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың бастасы пеште пісіп жатыр. Құпия қонағымыздың тапсырысы бойынша келесі әзірлейтініміз қызанақ қосылған ас шаян салаты. Бүгін бізге қажеті тазартылған ас шаян, салат жапырағы, қызанақ, сарымсақ, ащы бұрыш, және зәйтүн майы, үгітілген ірімшік, сірке суы және тұз бен қара бұрыш дәміне қарай. Мен құпия қонақтың қандай салатқа тапсырыс бергенін білмеймін. Сол себептен мен бұл азық түліктен өзімше қосып майонез араластыратын едім. Бір жақсы дәм беретін сияқты. Енді жасалу жолын айтып кетейін, өте оңай. Ең бастысы, қазір біз қызыл бұрыш пен сарымсақты екіге бөліп, сосын зәйтүн майын кішкене табаға құйып, қыздырып аламыз да, сарымсақ пен қызыл бұрышты қуырамыз. Содан кейін мына ас шаянды екіге бөлеміз, дайындап қоямыз, қызанақтарды да екіге бөлеміз де, мына ыдысқа саламыз. Ең алдымен бұл ыдысқа мына салат жапырақтарын Құраймыз ба? Жоқ, тұрамаймыз. Қолмен ба? Қолмен, иә. Үзіп-үзіп аламыз да, бірінші салат жапырағын саламыз. Содан кейін барып, жаңаға қуырылған ас шаянды
қызанақты үстінен саламыз. Ең соңында сірке суын кішкене құйсақ болады дәміне қарай. Және тұз бен қара бұрыш дәл солай дәміне қарай себеміз. Кетті онда. Енді міндетімізді бөліп алайық әдеттегідей. Мен онда бұрышты. Иә, бұрышты алам. Ең қиын өзім алайын, тазартып турай берейін. Ал сіз мына аш шаяндарды екіге бөле беріңіз, сосын қызанақ пен салат жапырағын екеуміз бірігіп тураймыз. Сізге қай пышақтан? Маған сол әдеттегідей кішкентай пышағымды. Енді әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Мынаны екіге бөліп саламын. Иә, екіге бөліп сөйтіп турай берсеңіз болады. Дариға ханым, айта қойыңызшы. Енді мына өзіңіз өнерде жүрсіз, жеке кәсібіңіз де бар, жоспарлап жатқан. Енді осы жолды таңдағаныңызға өкінбейсіз бе? Жоқ. Неге? Неге екен айтам. Егер өкінбесеңіз, егер де алдыңызда мынандай бір таңдау туса, таңдаған жолыңыз, яғни өнер, я болмаса отбасы, екеуінің арасында қайсысын таңдар едіңіз? Екеуінде алып жүре аламын. Жоқ, барлығымыз алып жүреміз ғой. Бірақ дегенмен, сондай таңдау туып тұр алдыңызда. Отбасы немесе өнер. Енді? Енді бауыржан қойған сұрағым қиын екен. Қиын. Ондай жағдай туғанда дейсіз. Дария ханым, енді мына ыдысқа бөлек сала беріңіз. Мынаны иә? Қызанақтарды турай беріңіз. Енді сіз өнер адам болғаннан кейін сезімталсыз. Өте. Өте сезімталсыз. Сосын бір сұхбатыңызда айтыпсыз, өмірдегі ең жаманы сен сенген адамың сенің сеніміңді ақтамағаны деп. Демек өмірде біреу сізді жаңағы көңіліңізді қалдырып, алдап сулап кеткен кездері болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Ондай ойлар қай кезде туады айтайын ба, бауыржан? Біреуді мен алдап кетті деп бір досым айтып атады ғой. Иә. Yeah. Мен алдап кетті, мен бүйтіп кетті дегенде мен соның әңгімесінен өзім тұжырым шығарып отырамын да, неге үйтеді екен, неге бүйтеді екен деп. Бірақ мен ешкім алдап көрмепті. Мен де алдаған жоқпын әлі. Негізі ондай тұжырымды адамдар басынан кешкен кезде ғана айтады. Кешпегендер де жазады екен, бауыржан. Соның бірі мен де қойсаңшы. Ай, бәрекелді. Сіз болдыңыз ба, тұрап? Иә, ендеше мен сізге тағы да бір ыдыс берейін. Жоқ, бетіңізші, бірінші сарымсақтың екі данасын алыңыз да, соны арши беріңіз. Арши берейін, иә? Иә. Қобалжу бар, құпия қонаққа менің жасаған тағам ұнай ма, ұнамай ма деген қорқыныш бар. Жасаған тамағың ұнағаны дұрыс қой. Енді біз сізді қазір бір тексерейік. Өнеріңізді жақсы көргендіктен, осы өнерге байланысты бір кішігірім ойын ойнап жіберейік, иә? Енді қазір ойынның ережесі, шарты өте жеңіл. Мен сұрақ қоямын, ойланбастан жауап беру керек. Ол сіздің өнеріңізге байланысты, қорықпаңыз ешқандай. Өнеріңізді жақсы көрсеңіз, демек сұрақтың да жауабын білесіз. Дайынсыз ғой? Мен бір сұрақ қоямын, тез жауап береміз, жарай ма? Бірінші сұрақ, қазақтың тұңғыш театры. Қазақтың тұңғыш театры 1926 жылы 13 қаңтарда Қызылордада ашылды. Бәрекелді. Екінші сұрақ, қазақтың ең алғаш сахналанған спектаклі. Еңлік Кебек. Бәрекелді. Үшінші сұрақ, қазақтың тұңғыш киносы. Амангелді Иман. Бәрекелді. Төртінші сұрақ, қазақтың тұңғыш киносының режиссері. Ойбай, білмеймін. Кім екенін білмеймін. Ятай, ятай. Ятай. Ары қарай кеттік. Бесінші сұрақ, қазақтан шыққан тұңғыш халық әртісі. Құрманбек Жандарбеков па? Бәрекелді. Бір сұраққа дұрыс жауап бермедіңіз. Ол біздің төртінші сұрағымыз. Қазақтың тұңғыш киносының режиссері Левин. Білмеймін шынында да. Білмесеңіз енді біліп жүрміз, иә? Рахмет. Бәрекелді, құрмет көрермен. Енді салатымызды тағы да бір пысықтап өтейік. Салат жапырақтарын үзіп-үзіп қойдық, қызанақта турадық. Аш шаянды барлығын бөліп дайындап қойдық. Енді тек қана қуыру қалды. Ендеше қуыруға кірісейік. Салат жапырақтарын ыдысқа бірінші салып алайық. Енді аш шаянды аламыз. Міне, үстінен
Қандай дәм болады екен? Енді оны құпия қонағымыз бағасын береді өзі. Енді қызанақтарды, ірімшікті, мына үкіштен өткіземіз. Бұндай салат дайындап көрмеген шығарсыз. Ас үйден қашатын болсаңыз. Жоқ, дайындаймын, бірақ негізі жалпы тамақ жасағанды ұнатпаймын. Мен жеткілікті деп ойлаймын. Иә. Жетеді. Енді кішкене ғана сірке суын. Көп керек емес, кішкене жетеді. Дәміне қарай тұз. Бұрыш. Және бұрыш. Құрметті көрермен, барлығын дайындадық. Қазір араластырып, бас асымыз дайын болып қалды. Енді дастархан жаюға асығайық. Енді әйел адам болса жақсы олар еді, ер адамдар кішкене талғампаз ғой. Бәрін сезет, тағамның дәмін, тұзын, майын түгіл сезет, сол себептен әйел адам болса кет. Құрметті көрермен, эфирде ас болсын бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкері, актриса Дариға Бадықова, және де құпия қонағымыз театр және кино актері Асан Мәжит. Асан, қош келдіңіз. Бүгін енді Дариға ханым екеуіміз мына сіздің тапсырысыңызды барынша дәмді және сәндетіп орындауға тырыстық. Бірақ өте бір қызық жай, Дариға ханым ас үйден қорқады екен. Тамақ жасағанды ұнатпайды екен. Негізі мына Дариғамен біз 10 жылдай болды бір театрда жұмыс істеп келе жатқанымызға. Мына 10 жылда үйіне шақырмай жүрген сол екен ғой. Иә, қонаққа. Бір-екі ақ рет болғанбыз үйінде. Мәселе осында жатыр. Енді мына ас мәзірі бір қиынға түскен сияқты Дариға. Қобалжып, уайымдап, не істерін білмейді. Қобалжып, бауыржаннан үйрендім бәрін. Енді меніңше жақсы шыққан сияқты, өйткені иісі мұрынды жарып бара жатыр. Иә, мен қазір салып берейін. Енді мына Асан, бұл ас мәзірі қайдан келді? Мына піскені жақсы пісіпті, еріп жатыр. Салаттан бастайын. Салатты Дариға өзі жақсы біледі. Біз Германияға гастрольдік сапармен барған кезде аргентиналық бір ас үйге барғанбыз. Сол кезде осындай бір салатты жеген болатынбыз. Мареда дейтін аргентиналық мейрамхана. Сол кезде бір дәмін көрген болатынбыз. Содан есте қалған. Ал мына тағамды әйелім негізі қамырмен жасайды. Дәмін көре берсе болады ғой? Дәмін көре берсе болады, әрине. Бірақ бағасы әділ болу керек. Ең бастысы. Енді бауыржан құпия қонақтың Асан болып келетінін білгеннен Асанға қуырдақ жасап береді. Не себепті қуырдақ? Мына тамағы ұнамай қала ма деп қорқып отыр. Жоқ, меніңше жақсы шықты. Тағы бір қоспа қосуға болатын еді бұл тағамға. Лимонның шырынын егер қосқанда кішкене бір қышқыл дәм беретін еді. Енді Асан, сіз тапсырыста лимонды көрсеткен жоқсыз ғой. Енді оны ойланып салып қоймайсыз. Өзіңіз ойлануыңыз керек еді. Салат керемет шықты. Әдеттегі жеп жүрген салаттың дәмінен бір ерекшелігі бар ма? Ерекшелігі енді біздің қызанақ болса, бізде өскен қызанақ болса, онда сол шығар айырмашылығы. Дариға сөзімді растайды, ол жақтағы көкөністер сен қияр жедің не, қызанақ жедің не, дәмі бірдей. Еуропа елдерінде сондай. Ал енді мына бас астан дәм татып көріңіз? Таттым, керемет шыққан. Енді бір сол лимон шырыны болғанда тіпті керемет болып кетереді. Енді мына сіздің Тараз деген кинода жақында шыққан сіздің образыңыз мысалы өте күрделі, өте терең, қиын бір образ болды. Соған дайындық қалай өтті, сол образды қалай зерттедіңіз? Тараз фильміндегі басты ролім. Мен білуімше ол көптен күткен сіздің роліңіз, өйткені басты рөл. Алғашқы рөл екен. Иә, бұлтырған айтпақшы, бағжан. Енді өткен жылға өкпе жоқ, енді үш бірдей үлкен жобаларды бас рөлді сомдадым. Оның бір жаңағы Тараз, қалған екі фильмнің тұсаукесерін күтіп жатырмын. Енді Таразға келетін болсақ,
мен үшін қуантарлық нәрсе ол сол рольді, сол кейіпкерді маған арнап жазғаны. Сол үшін Таразда сценарий жазған кезде мен ойлап отырып жазған сол кейіпкерді. Содан Асан деп кеткен маған ұсыныс жасады. Асан деп қалдырсақ қалай қарайсың деп. Сосын мен аса бір ырымшыл адам емеспін. Сосын келістім. Жарайды, сол Асан болып қала берсін деп. Содан Асан болып кетті ғой. Демек, бұл образға басқа актерларды қарастырған жоқ? Қарастырған жоқ. Мынандай іріктеу өткен жоқ? Іріктеу өткен жоқ. Енді саған арнап жазып жатса қалай келісімді білмейсің. Бірақ жаман кейіпкер емес. Келіспейтін тұстары болды, міндетті түрде. Бірақ енді барын салуға тырыстым. Ең басты кейіпкер өте терең. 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 Бірақ Асан, осындай тәжірибелі бола тұра, театрда істей тұра, не себепті ұзақ уақыт бойы басты рөлге түсу деген ұсыныс болған жоқ? Енді мен Бауыржан Сатов емеспін ғой. Негізі, айта кету керек, құрмет көрермен, мен әлі күнге дейін өзімнің жаңағы басты рөлімді күтіп жүрмін. Бұйырады. Бұйырады әлі. Енді не дейміз, өнерлеріңіз өрге жүзсін. Сіздерді мына үлкен-үлкен рөлдерден көре берейік. Енді былай жасайық. Бүгінгі басты мақсатымыз біздің әзірлеген тағамымыздың көңіліңізден шығуы. Енді әділ бағасын беретін сәтте келді. Салатқа және бас асымызға. Енді мен ешқандай досым деп жатқан жоқпын. Маған қатты ұнады. Қатты ұнады. Енді мынау үлкен астан гөрі салаттың дәмі көбірек ұнады. Оны рас айтайын. Мында кішкене бір тұз жетіспеген сияқты. Сосын лимон шырынын қосқан кезде дәмі кішкене ерекшелеу болатын еді. Ал салатқа салаттың дәміне мін жоқ. Демек, салат 5, былай баға беретін болсақ, ал мына бас сасымыз бір... 2 десең ренжіп болады. 4 дейік. 4 дейік. Енді мен келесі тапсырыс берген кезде лимон шырынында қосам, ана тұздың қанша мөлшерде қосылу керек. Грамы мен жасып болу керек. Қанша уақыт қуырлатын жіберерім. Асасын айта қойған жоқ, себебі ұнаған шығар. Ұнаған сияқты. Өйткен бағасын көрдіңіздер. 4-5 алдым. Жақсы баға ғой. Құрмет көрермен, мінекей бүгінгі бағдарламамыздың басты мақсатына жеттік деп ойлаймын. 5 және 4 деген бағаға лайық болдық. Асан Мәжиттің ас мәзірі бойынша дайындалған тағамның жасалу жолын экраннан көріңіздер. Баялды, бұрыш, қызанақ қосылған, тартылған ет. 1 килограмм тартылған сиыр еті, 3 пияз, 2 баялды, 4 қызанақ, 3 болгар бұрышы, кинза, жалбыз, тұз, қара бұрыш дәміне қарай. Қызанақ қосылған ас шаян салаты, 300 грамм тазартылған ас шаян, 70 грамм салат жапырағы, 90 грамм ұсақ қызанақ, 2 бөлік сарымсақ, 1 ащы бұрыш, 4 ас қасық зәйтүн майы, үгітілген ірімшік, сірке су, тұз бен қара бұрыш дәміне қарай. Дариға ханым, біздің осы бағдарламамызға келгеніңіз үшін сізге рахмет дейміз. Асан, осындай керемет тапсырыс үшін рахмет. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Келесі көріскенше, дастарханымыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Болашағымыз бірлікте.